Солтүстік Қазақстан облысында Петропавл қалалық әлеуметтік бағдарламалар мен жұмыспен қамту бөлімінің 3 қызметкерінен коронавирус табылды. Мамандар инфекцияны бір-біріне жұмыста жұқтырып алған. Бірақ әлі күнге дейін індеттің таралу ошағы табылмаған екен. Двое были помещены в инфекционный стационар. Бірінші әйелі инфекциялық стационарға жатқызып, байланыста болған адамдар анықталды. Барлық 70 адам провизорлық стационарға орналастырылған. Барлығынан талдау алынды. Олардың арасында екі әріптесінен инфекция табылған. Олардың тұрғылықты жерлері Хименка 1 және Сүтішев 17 үйлеріндегі тұрғындар карантинге қамалды. Қазір Петропавл қаласының әлеуметтік бағдарламалар мен жұмыспен қамту бөлімінің ғимараты карантинге жабылып, жұмысы тоқтатылды. 55 қызметкер түгелімен провизорлық стационарға жатқызылған. Сондай-ақ аймақта коронавирус жұқтырғандардың үшеуі медицина қызметкерлері. Көкшетау қаласына жұмыспен барған Тайынша аудандық ауруханасының лаборанты коронавирусқа шалдығып, Келлеровка ауылындағы фельдшерлік пунктінің санитар дәрігіне жұқтырып алған. Қазір Тайынша қаласы мен Келлеровка ауылы карантинге жабылды. Ал Петропавлдағы инфекциялық аурухананың мейірбикесі коронавирусқа шалдыққандарға қарақ белген. Медицина қызметкері індетті осы жерде жұқтырып, аймақта ауырғандардың саны 8 адамға жетті. Значит, жесточайшим образом. Коронавирус індеті туралы әзілдерді тоқтатып, халық жағдайдың өте күрделі екенін түсінуі керек. Көбі жайбырақат жүр. Бүгіннен бастап қаланы карантинге жабамыз. Тұрғындарды далаға шықпауға шақырамын. Ішкі тәртіпті бұзғандар қатаң жазаланады.